Сәлеметсіздер ме ұстаздар? Бұл видеода сіздерге сабақты қызықты бастаудың 5 жолы туралы айтатын боламын. Сабақты қызықты бастау арқылы оқушының сабаққа деген ынтасын, қызығушылығын, шабытын арттыра түсетіндігі анық. Сондықтан да аш сабақ болсын, жай сабақ болсын, сабақты қызықты бастауға мән беру қажет. Бірінші әдіс ой қозғау әдісі. Бұл әдісте әріптерден жаңа сабақтың тақырыбын ашатын сөздер құрастыру. Екінші әдіс батыл ойыны. Екі оқушы тақтаға шығып жарысады. Мұғалімнің ағылшынша айтқан сөзін оқушылар суреттерден жылдам іздеп табады. Үшінші қадам әдісі. Ортаға қадам іздер тасталады. Сыныптан екі оқушы шығады. Әр оқушыға тақырыпты ашуға байланысты сұрақтар қойылады. Оқушы табан іздерін баса отырып жылдам жауап береді. Жауап бермеген оқушы орнынан қозғалмайды. Төртінші әдіс антоним әдісі. Бір оқушының сөзіне екінші оқушы қарсы сөз айту қажет. Және ол сөздер жаңа сабақтың тақырыбын ашатын сөздер болу қажет. Мұғалім бұл сөздерді алдын ала дайындап қойып, оқушыларға таныстырып шығады. Бесінші әдіс бұл не деп аталады? Тақтаға екі оқушы шығады. Бір оқушы бір затты ауызша сипаттайды, ал екінші оқушы бұл заттың не екендігін жылдам табу қажет. Осы әдісте сабақтың тақырыбына байланысты кез келген сөзді жасыруға болады. Балалар мұндай сөздерді табуды жақсы көреді. Және әдетте оны оңай, жылдам орындайды. Сабақты қызықты бастаудың 5 жолы сіздерге пайдалы болса, менің YouTube каналыма тіркеліп алыңыздар және лайк басуды ұмытпаңыздар.